Өмір ақша мен уақыттың ойыннан тұрады. Бастыққа немесе ірі компанияға жұмыс істеу ақша мәселесін шешпейді. Бос уақытымды тиімді пайдаланғанымның арқасында мен қазір баймын. Қазіргі күндегі ең басты қатер әрекетсіздік. Тамаша көлікпен үлкен үй сенің әлі жеткілікті бай немесе ақша табу икеміңнің мол екенін білдірмейді. Ең кедей, ең бишара, ең бақытсыз, ең сәтсіз адам ертең сөзін көп қолданатын адам. Мені ақша қызықтырмайды, немесе әңгіме ақша демес, деп кедей әкем айтатын. Ал бай әкем ақша бұл билік, деп өз пікірінен қайтпайтын. Тыңдау сөйлеуден маңызды. Егер бұл шындық болмағанда, біздің екі құлағымыз бен бір аузымыз болмас еді. Көп адам жаңа ойлар мен мүмкіндіктерді тыңдап, сосын пайдасына асырудың орнына аузымен ойлап жағаласа береді. Сұрақ қоюдың орнына қарсы пікірін көп таңдады. Ақшаға деген құмарлық бар жауыздықтың тамыры. Бар жауыздықтың тамыры ақшаның тапшылығы. Үлгілі оқы, сосын беделді компанияда жұмыс істей аласың. Үлгілі оқы, сосын беделді компанияны сатып ала аласың. Сен мені жылытсаң, мен саған отын саламын. Мектептер сенімді жұмысшыларды дайындайды, жұмыс берушілерді емес. Ақша биліктің бір түрі, бірақ қаржы сауаты одан да құдіретті күш. Шөже-шөжені алыстан таниды. Тәуекелдің әркез алдынан шығатын рас. Одан қашқақтаудың орнына оны басқаруды үйренейік. Бір ретте құламай сәби жүруді үйренбейді. Себебі біз жүруді құлай-құлай үйренеміз. Бизнестің жолы да солай. Неліктен қоғамның көп бөлігі ауқатты адамдардан тұрмайды. Себебі олар жеңілуден қорқады. Ал жеңіс тұғырынан көрінгендер жеңілістің дәмін де татқандар. Сәтсіздік ол жетістікке жетудің бір бөлігі. Сәтсіздікке жолақсы келмеген адамдар жетістікке де жете алмайды. Кедейлік пен борышқор болудың айырмашылығы бар. Екіншісі уақытша болса, біріншісі өмір бойына. Ақылды адам өзінен де жетік адамды жалдайды. Актив табыс алып келеді. Пассив сені кедей етеді. Сын адамды қарық етеді, ал талдау керісінше адамның көзін ашады. Сёрфингке әуес адамдар жаңа толқынның келеріне сенеді. Толқынға асығып немесе кешігіп қалғандар тақтасынан міндетті түрде құлайды. Басқалар байқамағанды көре білу жетістікке жетудің негізгі кілті. Бірі, ақшамен ойнама, тәуекелге барма десе, екіншісі, тәуекелді басқаруды үйрен дейді. Ақшаның құлы болуға да, бие болуға да болады.